Зорптар. Жаңа өмірдің бастамасы. Алыс бір галактикада Зорбия деген ғаламшар болған. Онда 7 миллиард тұрғын өмір сүрген еді. Жерге ұқсайтын. Алдымен таныстырып өтейікші. Зорбияда өмір сүру оңай болмаған. Себебі, тұрғындары мейірімді, ақ көңіл еместі. Шынын айтқанда, барынша сүйкімсіз болатын. Зорптар өздеріне ұнамаған тұрғындарға сабыр көрсететін. Мектепте, көшеде, тіпті үйде де. Бір-бірін кемсітетін. Ғаламшарда тіршілікке ең керекті заттар, тағам, су, баспана дәрең табылатын. Тұрғындардың көбі қызғаншақ, өзімшіл еді. Оларды өзгелердің өмірі мүлде қызықтырмайтын. О, жоқ, мынау құлайды ғой, көмектесіп жіберіңдерші. Зорптар ғаламшардың табиғи қорларын ретсіз тұтынып, мүлде азайтып жіберді. Зорбияның көшелерін жалғыз аралау қауіпті. Бұзақылар қолындағы нәрселерін тартып алуы мүмкін. Ал кей зорптар бір-біріне тап беріп төбелесіп кетеді. Бірақ бәр емес. Сигнал, скутер, интелі және сентиматы төрт зорп бір-біріне көмектескенде ғана аман қалатындарын білді. Сондықтан олар басқа галактикадан жаңа ғаламшар табу үшін ғарыш кемесін жасауға кірісті. Бұрынғы Зорбия сияқты жақсы ғаламшарды іздеді. Себебі бір кездері Зорбия керемет ғаламшар болатын. Тұрғындары қатыгездік пен бұзақылық дегенді білмей, тату тәтті, бақытты өмір сүрді. Бірақ кейінірек зорптар өзін ғана ойлай бастады. Бір-бірін сыйлауды, қоршаған ортаны ойлауды, қорғауды мүлдем ұмытты. Алайда сигнал, скутер, интелі және сентимо бұрынғы шағалды. Олар басқа тұрғындар сияқты өзгермей, бәріне бірде жақсылық жасады. Көмек керек кезде қол ұшын созды. Ешкім аңғармаса да, жақсылық жасауды тоқтатпады. О-о-о! Бұл не? Жүр, көрейік! Сигнал, скутер, интелі және сентимоның өмірлері өзгере бастады. Мынау апатиумның қоспасы ғой, бұл жылауымен араласса жарылады. Онда мынау жарылған жерін тез арада бір нәрсемен бітеу керек. Қап! Дұрыс жабылған жоқ. Енді жабылады. Біздің осында болғанымыз қандай жақсы болған. Олы газ олардың сыртқы кейпін өзгертті, дегенмен ерекше қабілеттері пайда болды. Сигнал сөйлеуді ұмытты, бірақ арнайы құралдармен сөйлес алатын. Сондай-ақ өзгелерді ықылас пен мұқият тыңдап, дау-дамайды шеше білетін. Скутер енді жүре алмайтындықтан қолдарын шынықтырды. Қиындыққа тап болғандарға ылғи көмектесетін болды. Топпен жұмыс істеу оның мықты қасиетіне айналды. Ал интелланың миының көлемі ұлғайды. Сондықтан мәліметтерді тез өңдеп, сұрақ қоюды үйренді. Ой елегінен өткізу оның ерекше қабілетіне айналды. Сентима енді көре алмайды. Есесіне өзгелердің неге мұқтаж екенін сезе алады. Төрт достың жаңа қабілеттері олардың мүмкіндіктерін арттырды. Сөйтіп, аз ғана уақытта ғарыш кемесін құрастырып шықты. Сигнал, скутер, интелі және сентима енді Зорбияда тұра алмайтындарын білсе де, өз ғаламшарларын қимайтын. Дегенмен басқа жол қалмағандықтан, олар енді өзге галактикалар мен ғаламшарларды зерттеуге бел буды. Біздің жанармайымыз таусылайын деді. Жақын маңда ғаламшар бар ма екен?
Я бір ғаламшар бар. Алдымызда жұлдыздан кейін тұр. Тартылыс күші мен атмосферасы бізге сай келеді. Мәссаған, Зорбияға ұқсайды екен, бәлкім осында қалармыз. Қалай ойлайсыңдар? Дәл солай, Зорбияға қатты ұқсайды. Қани көрейік, өсімдіктер, тұщы су, үйлер. Үйлер? Мұнда біреулер тұрады ғой, қараңдар. Жергілікті тұрғындар бізді қалай қарсалар екен, өзге ғаламшарлықтардың келгеніне қуана қоймайтын шығар. Сигнал. Олардың байланыс арналарын тексерші. Бір-біріне бейтаныс жандарға қалай қарайды екен? Қысым көрсету, өзімшілдік, бұзақылық, аты кездік. Бұл жақсы емес. Оның Зорбиядан еш айырмасы жоқ қой. Бірақ мұндай мейірімді, тәртіпті, адал және сыпайы балалар көп екен. Онда әлі де бәрін өзгертуге болады. Оларға біз сияқты тату-тәтті болуды үйретейік. Сонда өмірлері қуаныш пен шаттыққа толы болады. Қалай ойлайсыңдар? Алыс бір галактикада жер ғаламшары бар. Онда 7 миллиард тұрғын мен 4 зорб өмір сүреді. Сигнал скутер Интелла мен Сентиманың галактикаралық саяхаты аяқталды. Бірақ қызықтың бәрі енді басталады.